Бәріңе сәлем достар, сендермен бірге Сәлі Плей арнасы. Раналар, бүгінгі видеода біз алдыңғы видеоны егер көрмесеңдер, сол видеода мен полицейский машиналарды ұрлап кеткен болатынмын. Иә достар, қараңдар. Ол жерде енді біраз машина ұрладым, содан кейін мына жерге тағы да машиналар қосып қойдым көп болу үшін. Бүгін сол машиналарды салыстырып көретін боламыз. Қай машина алысқа ұшады, қай машина қай жерге баратын бүгін көретін боламыз достар. Иә, бүгінгі видео саған қызықты болуына мен саған сөз беремін. Родной, сол үшін осы видеоны еш үзбей до конца, соңына дейін көріп кет, родной. Содан кейін өзіңнің мықты-мықты лайкыңды басып жібер. Содан кейін менің каналыма жазылмаған болсаң, енді жасына түсіп қызыл подписация деген кнопканы көріп тұрсың ба? Соның үстінен былай басып, сүрк кнопкаға айналдыруды ұмытпа, родной. Біз уже видеоны бастаймыз. Қараңдар, родной. Мына жерде ең керемет эксклюзивный машиналар жиналған. Мына жерде полицейский Макларен деген ема өзі дерзкий машина. Мына жерде Бугатти Чирон. Мә, саған мынандай полицейский өзім бірінші рет көріп тұрмын. Мына жерде машинаның бәрін бірінші рет көріп тұрмын өзім бар ғой негізінде. Содан кейін мына жерде Mercedes S63 ема андай полицейский версиясы бар екен, базар жоқ AMG. Содан кейін мына жерде андай қымбат көлік бар, мен бұның атын білмей тұрмын достар, комментарий жазып кетіңдер, бұл қандай машина, бұл Ferrari ма не Lamborghini ма екен, интересно, болашақтан келген машина сияқты ғой. Содан кейін мына жерде Porsche Cayenne бар екен полицейский версияда, содан кейін Ferrari, Lamborghini, мынандай дәу Gelandewagen, осындай алты дөңгелекті полицейский машиналарға арналған ең мықты көлік. Ал енді бастаймыз достар. Бірінші болып қай машинадан бастайын? Бірінші Макларен-нан бастайын, өткені бірінші болып тұр екен өзі баста деп. Ал кеттік ал. Осында біз сигналды қосып жібереміз. Ема уже ұшып тұр ғой кәдімгідей. Так, бір, екі, үш. Ал кеттік ал. Қайда барады екен мына Макларен? Ема мынауың деген уже ұшты ғой кәдімгідей. Так, давайте анау бірінші орын алады ма екен, көреміз. Ал кеттік ал. Ема мынауың деген қайда ұшып кетті? Емайо анау. Үстіне қалай удар тиеді екен? Ема мынау. Кішкене үстіне енді не тиді, ана жеріне зақым тиді. Бірақ та нормально айдауға болады. Ал енді кеттік, келесі машинаға отыра берейік. Достар, содан кейін комментария жазып кетіңдер. Сендер мына машиналарды шын өмірде көрсеңдер, қай машинаға отырар едіңдер, қай машина айдар едіңдер. Мына жерде Ferrari бар, Porsche бар, Bugatti Chiron бар, Gelandewagen, Lamborghini, содан кейін андай тағы да Merc бар. Қай машинаны таңдар едіңдер, қай машинамен айдар едіңдер осы машинаны көрсеңдер өмірде. Мен мысалға өзім осындай Ferrari-ға отырар едім. Міне, мен уже отырайын деп отырмын. Ал кеттік ал. Мынаны бастап көреміз, бұл қайда барады екен. Так, мына жерге қоямыз. Бір, екі, үш. Ал кеттік ал. Ема мынауың айналып кетті ғой кәдімгідей. Емайо, мынауың уже дұрыс емес басталып кетті. Мәссаған, мынау кәдімгідей ұшып кеткен ғой. Емайо. Достар, осы машинаны қайтадан жүретін боламын, өйткені бәрі адал болсын деп. Бұл машина қайда баратынын көретін боламыз. Қайсысы мықты екенін көреміз. Егер қайсысы алысқа барады, сол машинаны мен өзіме қалдырып қоятын боламын. Қалғандарын сатып жіберетін боламын өзім. Так, Ferrari ұшып бара жатыр. Ема, бағанағы неден осып кетті ғой мынау Макларен-нан, иә? Макларен-нан мықты екен мына машинаң деген. Так, бұл қайда түседі екен? Емайо, мә, еще күшті түскен ғой астыға, прям дөңгелектермен бірақ түскен ғой. Емайо. Так, осы жерде тұр, давайте келесі машинаға отыра берейік енді. Ендігі келесі кезекте біз давайте осы Porsche-ге отырайық. Так, Porsche-ты мен өзім бірінші рет көріп тұрмын осы жерде, өйткені алдыңғы видеода мен мына машинаны ұрлаған жоқпын. Бұл видеоны мен бұл машинаны мен кеше жақында ғана ұрлап кеткен болатынмын. Іші бірақ та базар жоқ екен, ішінде компьютері бар кәдімгідей. Так, осыны сигналын басып жібереміз. Ал мынауын кәдімгідей ұшып тұр ғой деймін, иә походу. Ал кеттік ал. Бір, екі, үш. Ал бастаймыз. Так, мынауың деген базар жоқ. Е, мынаның артында турбосы ұшып кеткен ба сонда? Мәссаған, емайо, бірінші орын алатын сияқты че-то. Емайо, анау ұшып жатыр ғой кәдімгідей. Так, бұл қайда барады екен? Ана жерден осып кетті Ferrari-дан. Емайо, қайда түсті? Емайо, мәссаған, бірақ та анау кәдімгідей удар жеген ғой жерден. Мынау бірақ та шыдамды емес екен. Ferrari-ң мықты шыдамды екен бірақ та қарағанда. Мынаның дөңгелегі былай шығып кеткен ғой кәдімгідей. Емайо. Так, кеттік ал, келесі машинаға қарай бара берейік біз. Ал келесі кезекте осындай Bugatti-ға отыратын боламыз достар. Қараңдар, Bugatti-ді қалай баратын, қалай қайда баратын көретін боламыз қазір. Так, осы жерге қоямыз ал. Ал бір, екі, үш. Мә, ана Bugatti-ң өзі де күшті көрінеді екен, ішін көрейік ішін. Еманың іші базар жоқ қой. Ал кеттік ал. Емайо. Так, мынаның артында тұрып ұшып кетті ма, түсінбедім, не шығып кетті мынаның артынан. Еманау, мәссаған. Мә, ана неге бағана машинаның қасына түсті ғой мынау. Емайо, еманау қалай айналып кетті мынау.
Так, мына жерден былай тұрып кетеміз осылай. Опа, давай, давай, Джонни. Опа, мәссаған мұның деген вообще мұжайып кеткен ғой кәдімгідей. Мынаның қасына, Порштың қасына келіп алған ғой. Е, мойым, мынаның да дөңгелегінен не болған деймін да. Мынаның да дөңгелегінен кетіп қалған, мынаның да дөңгелек. Мына машиналарды көрдік, енді келесі машинаға барып көрейік, қай жерге барады екен келесі машинамыз. Достар, келесі машинамыз осындай Гелендваген болады. Осындай алты дөңгелекті өзі мықты, ауыр, дәу машина. Мәссаған өзі қандай мықты, качественный машина екен көрініп тұр. Дөңгелектері өзі дәу, е-мое. Так, бұл енді скорость жағынан қалатын сияқты ғой бағана машиналардан қарағанда. Өйткені мынауың деген енді бір... Ана машиналардың салмағынан қарағанда екі есе ауыр ғой, екі есе машина шығады. Уже иә 200 км ғана барып тұр. Так, ана не дейін осып кеткен бе маклерінен сонда? Е-мое, анау қайда түсті? Мына кіршаның үстіне түскен ғой, бірақ түскен ғой. Дөңге есіктері шығып кеткен ғой кәдімгідей. Мәссаған. Так, мына тоже енді кішкене зақым тиді мына жерлеріне, капотына. Бірақ та есіктері жоқ. Есіктер мына жерде екен ғой кәдімгідей, неге түсіп кеткен ғой, е-мое. Так, келесі машинаға, қандай машинаға отырсам болады екен? Келесі машинамызға осындай Lamborghini-ға отырып көрейік. Бұл қайда барады екен, қазір көретін боламыз достар. Ал, міне отырдық. Так, осындай сигналды басамыз. Так, Lamborghini-ңде базар жоқ көрінеді. Мәссаған, мынауың деген сатуға вообще жалқы ғой, е-мое. Так, осы жерге қоямыз ал. Ал, кеттік ал. Lamborghini осып кететін сияқты ғой чё-то, е? Так, еманан 250 км-ден асып кетті уже. Тездігі жақсы. Ана неден қарағанда жақындап қалды, одан осып кетті ғой. Porsche-тан осып кетті. Мәссаған алдын қарағанда достар, е-мое, мынаның парын қараңдаршы. Қалай көрінеді, е-мое. Так, мынаның алдын көрейік. Мә, анау қалай сонда түсінбедім, ұшып тұр ма? Әлде қалай? Базар жоқ көрінеді екен. Мәссаған. Бірақ Lamborghini неден қалып қапты, Porsche-тан, е? Жарайды, ал кеттік, ал келесі машинаға қарай отыра берейік, бар. Келесі екі машинаны тексеріп көретін боламыз. Достар, қарандар, мынандай болашақтан келген ба, әлде түсінбедім, бұл қандай машина, мен бірінші рет көріп тұрмын мынандай машинаны. Осы машинамен тексеріп көретін боламыз, тоже полицейский машина екен. Так, ішін көріп жіберейік. Мынаның іші обычный екен, кәдімгідей екен, бірақ та ешқандай өзгеріс жоқ. Мынаның бірақ сыртқы көрінісі, дизайны әдемі екен, базар жоқ жасалған екен. Ал бастаймыз, тезірек бастап кетейік, уақытты құртпай кеттік ал. Мә, ана уже скорости тез тартып атыр, бағаналардан қарағанда артынан газы шығып кетті. Так, бұл геліктен осып кетті ғой кәдімгідей. Мә, ана вообще бармай қалды ғой, мынау кәдімгідей, е-мое. Мә, ананы қалаңдаршы, басы шүкіршіп кеткен ғой кәдімгідей. Мәссаған, ананың басы мына жерге удар тиген. Так, бұл машина енді қалып қалды. Ал достар, қараңдар, мына жерге тағы да екі машина қойып қойдым. Бұл жерде бұл Nissan GTR полицейский түрі, мә, өзі күшті көрінеді екен. Келесі машинамыз осындай Maserati полицейский түрі, мә, ана күшті көрінеді. И содан кейін мына жерде Mercedes-Benz S63 полицейскийдің мықты түрі. Қазір көрейік, ішін бір көріп жіберейік. Так, бұның іші базар жоқ көрінеді екен, тоже нормально. Мына жерде AMG деп жазылып тұр екен. Артқы жағдай осындай екі орындықта екен негізінде. Ал кеттік алынан, ой-ой-ой, анау қалай ұшып кетті. Мәссаған, артқа басып жүрген ұшып кеткен ғой. Мә, давайте осы жерден тұрып бастап кетейік, ал кеттік ал. Так, мына Мерсің деген бірақ та негізінде бағанағы Lamborghini-ден қарағанда жақсы алып жатыр. Ал қайда баратын көреміз. Е-мое, анау қалай мәссаған ұшып кеткен ғой, базар жоқ. Так, мынау жаман түсетін сияқты ғой. Мәссаған, е-мое. Так, давай, давай, тұр, давай, опа, тұрдық осылай. Так, мынаның да терезесі сынған кәдімгідей артқы жағы. Бірақ та анандай артқы багажникте нормально тұр, ал алдыңғы капоты болса, капоты кәдімгідей шығып кеткен ғой, е-мое. Так, ал кеттік, ал келесі екі машинаға отырайық соңғы. Ал енді родной, қара, мынандай соңғы екі машина қалды. Родной, сен қай машина алысқа барады деп ойлайсың? Комментария жазып кет. Осындай Maserati бар, содан кейін Nissan GTR бар. Саған қайсысы ұнап тұр достар? Давайте осыны комментария жазып кетіңдер соны тоже. Так, мынаның артқы жағынан мынау әдемі көрініп тұр екен, Maserati, е? Негізінде қараңдар достар, әлде маған солай көрініп тұр ма? Бірақ та қазір мынаның енді мықтылығын көреміз. Енді бұл қайда барады екен, алысқа бара алады ма? Ішкі жағында тоже нормально, мына жерге кәдімгідей 911 деп жазылды екен. Ал кеттік ал. Так, осылай отырамыз. Ал кеттік ал.
Так, Мазерати нормальный алып жатыр пока, 200 километрден асып кетті, ё-моё. Так, қайда барат кен? Мәс саған. Базар жоқ шыған ғой, еманы қайда ашып кетті, ё-моё. Мәс саған. Қалай өртеніп кеткен жоқ деймін да? Мынандай удардан кейін негізінде шын өмірде машинаң жарылып кетіп жүрді уже. Ал мына машинаң болса енді полицейский болған соң мықты жасаған ғой негізінде шыдамдығы. Достар, мынаны қараңдар, мынаның машинаның капоты, ой, бампері мына жаққа ұшып кеткен ғой. Мәссаған қалай күшті көрінеді, ё-моё. Так, ана капотының кәдімгі шығып кеткен ғой. Мә, мына жаман тиді, бірақ та жаман кетті. Ал кеттік, ал келесі машинамызға отырайық, соңғы машинамызға. Ал досым, қара, мына жерде Nissan GT-R деген машинамыз, полицейский түрі. Бұл қайда барады екен көретін боламыз. Мә, бұл әдемі көрініп тұр екен тоже. Так, бұны осы жерге қойып алайық. Опа, асықпай қоямыз, давай. Ал кеттік, ал 1, 2, 3. О, қанша километрға дейін барады екен көреміз. Уже 150. Ё-майо, но 200 километрден асып. Е-мано. Мәссаған, кәдімгідей ұшып кетті ғой, ё-майо, артынан нитро шығып кетті ме, түсінбедім. Мәссаған. Қалай алып кетті, е-мано деген. Жоске кетті, ё-майо. Так, мынаны көрейік, қалай. Мен достарының арты өртеніп кетті, базар жоқ. Өйткені бұл қатты ұшып кетті ана машиналардан қарағанда, сол үшін ғой бұл. Бірақ та алдыңғы жағы нормально кеткен. Бұның енді алдыңғы жағы емес, артқы жағы қатты удар тиген, ё-моё, артқы жағы өртеніп кетті багажнигінде. Багажнигінде ештеңе жоқ шығар, атаға жарылып кетті сен ана жерде. Так, терезесі вообще сынып кетті, барлық терезесі вообще сау жері қалмады, в общем. Родной, егер саған осы видео ұнаған болса, міндетті түрде видеоға лайкыңды басып жібер, мықты-мықты лайкыңды басып, видеоны қолдап кет, родной. Сол кезде мен білетін боламын, саған ұнаған екенін көретін боламын, родной. Содан кейін менің каналыма жазылмаған болсаң, ендіше астына түсіп қызыл подписация деген кнопка бар, соның үстінен былай басып жіберді, менің каналыма тіркелуді ұмытпа, родной. Келесі видеода кездескенше, қош бол, досым.